Сеул билігі тұрғындарға көшеге шықпауға кеңес беруде. Ал сыртқа шыға қылған жағдай болса, міндетті түрде бетперде кию керек. Себебі Оңтүстік Корея астанасын құм дауылы басты. Мамандардың хабарлауынша, адам денсаулығы үшін зиянды заттарды күшті жел Қытай жақтан әкелген. Тұрғындар мұндай экологиялық жағдай соңғы 4 жылда бірінші рет болып отыр дейді. Дәрігерлер құмды дауыл арқылы адам ағзасына түрлі шаң, тозаң, вирустар мен бактериялар түсетіндігін айтып тұрғындарға ескерту жасады.